Сәлеметсіздер ме, құрметті оқырмандар? Мен Тұран университеті журналистика және аудармасы кафедрасының профессоры, филология ғылымдарының докторы Алмагүл Кәрісбекқызы Алтаевамын. Тұран университетінің журналистика және аудармасы кафедрасында 12 жыл бойы дәріс оқып келемін. Сіздерді Тұран кітапханасы ұйымдастырған библиорек жобасының аясында екі ғылыми еңбегіммен таныстырғалы отырмын. Алғашқысы сөйлеу мәдениеті және стилистика деп аталатын оқу құралым. Оқу құралы журналистика, аудармасы және филология мамандықтарының студенттеріне, магистранттарына, оқытушы әдіскерлеріне, ғылыми қызметкерлерге арналған. Бұл оқу құралының артықшылығы неде? Жалпы сөйлеу мәдениетінің табысты болуы ол қашанда стилистика ғылымының табыстарымен ұштасып жатады. Талаптары және табыстары ұштасып жатқан осы екі ұғым бірімен бірі өте жақын. Сондықтан журналист болғысы келген, аудармамен айналысқысы келген болашақ маманның сөйлеуде болсын, жазуда болсын, стильдік қате жібермегені дұрыс. Сол үшін осы оқулық функционалды стильдерді дұрыс әрі орынды қолдануға, тілдік норманың не екенін түсінуге көмектеседі. Әрі алған білімін журналистік шығарма жазуда, аударма жасауда пайдалануға баулиды. Ал кітаптың мазмұнына келсек, ол үш бөлімнен тұрады. Үш бөлімге қоса тест тапсырмалары, әртүрлі сұрақтар, қызықты сұрақтар, пайдаланылған әдебиеттер тізімі және түсініксіз терминдер жиынтығы глоссарий бар. Оқу құралының бір артықшылығы тілі жатық және жалпы көпшілікке де түсінікті.